Барадым. Аяққа қадам басып алға жылжыды. Ұзақ жол бастадық. Алда не күтіп тұрғаны беймәлім. Не болса да, маңдайға жазылған қуанышты да, қайғыны да, бақ пен дәулетті де көтеретінім хақ. Есейген жігер қосқан жігіт жасындағы Бақтияр Артаев. Боксшы, олимпиада чемпионы, халықаралық спорт шебері, қазір қазақ спортындағы менеджер азаматтардың бірі. Жекешілік әртес компаниямыз бар. Сол компанияда бас директор жұмысын атқарамын. Біздің ең басты мақсатымыз Тарлан батырлары. Ол жерде біз әр өңірге ең бірінші спорт кешендер соғамыз да. Одан кейін жекешілік әртес аясында әкімшілікпен келісімшартқа отырып, сол біздің өзіміз соққан ғимаратқа 30-ға жуық адамды жұмысқа аламыз. Сосын 350-ден 500-ге жуық баланы тегін тәлім тәрбие спорттың 7 түрінен береміз. Қазіргі жұмысым осы десе болады. Еркін күрес, қазақша күрес, тайквондо, бокс бар арасында жеткіншектер қалауына қарай спортпен шұғылданып жатыр. Ал спорт ол тәртіп. Келесі жылы Қарағандыдан үлкен теннис орталығын салсақ па деген жоспар бар. Егер сол орталық салынатын болса, ол жақтан бір ғимараттың тағы да ашылатын аларса мүмкіндігі бар. Және де келесі жылы Ақтөбеден бір ғимарат соқсақ па деп ниеттеніп отырмыз. Егер осы екі ғимарат соғатын болса, келесі жылы Тарлан батырлар екі спорт кешенімен толығады аларса. Тарлан батырлары спорт кешендері мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқасында бой көтеріп жатыр. Бүгінде еліміздің 4-5 өңірінде заманауи жабдықталған ірі кешендер жұмыс істеп тұр. Кәсіп қой спортшыларды әзірлеуден гөрі бізде қолы бос, көшеде жүрмесін. Ол бір нәрсеге ұрынып қалмасын дегенде мынау кез келген баланы біз соларды спортқа баулуға тартамыз. Қай кезде болмасын, тоқ бала ол ешқашан спортқа келіп өзін қинаған көрген емеспін. Ауыл жерде өте қиын болғаннан кейін көп кішкентай балалар біледі осы спорт арқылы өзін ертеңгі күні өзі еңбегі арқылы әлемді Қазақстанды бүкіл әлемге таныта алатын біледі, үлкен жұлдыз бола алатын біледі және де сол арқылы материалды жағдайын жақсарта алатын біледі. Сондықтан да қазіргі Қазақстанда спортқа деген қызығушылық өте жоғары. Спорт майталманының сөзінде бір шындық бар сияқты. Әлбетте, бойда екен мен қабілет болмаса, спортпен айналысу мүмкін емес. Табандылық пен еңбек тағы да бар. Біреуі туа біткен, екіншісі жүре пайда болатын қасиет болса керек. Мамандар қазіргі Қазақстанда жеткілікті. Спорттың қай саласы әсіресе біздің сүйіп жақсы көретін боксымыз, күресімізде мамандар өте көп. Көп жағдайларда біздің балаларды, мамандарды сырт қалып кетіп жатыр. Өйткені бізде өзімізге сыймай артылып жатқаннан кейін. Дегенмен де сол мамандардың санына емес сапасына жұмыс істеп, олардың білімдерін арттырып, сол бағытта жұмыс жасалатын болса, ол нұр үстіне нұр болатын еді. Өйткені жалғыз жаңағы қолшоқпар ретінде спортшыны дайындамай, оны білімді спортшы ретінде дайындау үшін жақсы білікті мамандарымыз болса, керемет болатын еді. Менен кейін еріп жатқан інілерім
ағаларына қарап бой түзеп өссе екен деген ой болды, ниет болды. Өйткені біздің бой түзеп өсетін, еліктейтін бір мынау тұлға дегенде бір ағаларымыз болған жоқ. Ол спортсыз Қазақстанда өмір сүру қиын десе болады. Өйткені бізде көп нәрсе қалай қазақтарда, әсіресе қазақтарда 40-50-ге жүреді. 50-де денсаулығы сыр берген кезде врачтарды аралап жүгіреді. 40-тан кейін көбінесе. Сондай жағдай болмау үшін біз қазір жүйелі түрде, кәсіби болмаса да, бірақ спортпен айналысамыз міндетті түрде. Спортқа қабілетті жеткіншектер ортамызда жеткілікті. Дәл сол әлемдік аренадағы спорт додаларында топтан оқ бойы озық шығатындай, дес бермей күресетіндей намысты қабілетті табылар. Бар мәселе бапта. 2004 жыл, тамыздың 15 мен 29 аралығы, Афина қаласы. Төрткүл дүниеден мен мықтымын деген спортшылар жиналды. Екі апта бойы спорттың сан түрінен сайыстар жүріп жатыр. Біреулер жүзуден не жеңіл атлетикадан алтыннан дәмеленіп келсе, біздің үміт бокс. Бәрінен чемпион болғанда түбі олимпиадан барып, олимпиадан да чемпион болып, елге олжалы оралған бір жағдайымыз бар. Ол жерде мен екінші боксшы емес, мен бірінші боксшы болып тұрып, тек қана ағаларымыздың сол спонсорлық деп бөлгенінің арқасында сол бізді көп жарыстан құрбандыққа шалып, көзге көріне алмай жүрген кезіміз сондай болды. Ал кейін жол ашылып, елімізге олимпиаданың жалғызынан алтын алып келген кезде сол ағаларымыз кешірім сұраған кездерде болды, бармақтарын тістеген кездер болды. Олимпиаданың соңғы күні. Әлемдік додадан қанжығалағанымыз шамалы. Дәметкен алтын әлі жоқ. Бокстан финалға қос спортшымыз шықты. Олар Бахтер Артаев пен Геннадий Головкин. 21 жасар Бахтер жартылай финалда атақты Алекс Саитовпен кездесіп, екі ұпаймен алға шықты. Финалда тәжірибелі Лоренцо Арагон күтіп тұрды. Көп жылдық еңбек жемісін берер шақ енді туды. 36-26 есебімен отандық спортшымыз жеңістің туын желбіретті. Бұл сезім ешқашан бойдан кетпес дүние. Ол көзім жұмсам бол сол кез болған дүние қазір де сезінем. Өйткені ол адамның дүние өмірінде бірақ рет беріледі, болмаса мүлдем берілмейтін дүние да. Дәл сол сәтте адам ештеңені сезінбейді екен, деді олимпиада чемпионы. Қуанышта, өзіңе өзің ризашылықта, атақ пен абыройды артынан келеді екен. Әдетте ол елге қайтқанда көпшілік қошеметіне бөленгенде туатын сезім. Сол кезде 250 ұмапты негізі, сол кезде 100 мың доллар етін. Үкіметтің тарапынан берілетін 100 мың доллар алдым. 100 мың долларға әкешемін бірге алдым, сонымен бітті ол премия. Сосын үкіметтің тарапынан бір үй берді. Бір мөлтек ауданынан 5-ші қабат, 2 бөлмелі полуторка берді. Жекпе-жекке шыққанда есіме ананам есіме түсіп, анамның ақ сүті қайтсем де аттаймын деп, әкем өтін қайтсем де аттаймын деп, артында елім теледидардан көріп отырған халқым көріп отыр. Қайтсем де намысты қолдан бермеуге тырысып, қайтсем де елімнің туын жоғарыға көтеріп, әнұранды ойнатсам деп намысқа тырыстым. Біздің ең жаңа олимпиада чемпионы Бахтияр Артаев деп жаңағы сөйтіп шақырған кезде, мен енді тура жаңа әкесі деген сияқты, Бахтияр әкем дейді ғой қазір. Әкесі сияқты болып кеткен екен деймін де. Сөйтіп жаңа Бахтияр Артаев деп шақырған кезде жаңа мен көңілім жаңағы босағанда жатып, жаңа Бахтияр жаңағы пьедесталға көтеріліп, жаңағы елбасының қасына қарай барып, жаңағыдай үлкен кісілердің қолын алып, сол қатарға тұрған кезде мен шыдай алмадым. Көзім жас кетті. Көзім моншақтап жылап тұрып, сүртісетіп қоямын. Енді сөйтіп Бахтиярға жаңағы тренировка жасап жүргенде сөйтіп айтатынмын да, мен сені сондай халықтың баласы қыламын. Келешекте сен осындай чемпион қыламын сені деп сөйтіп айтатынмын да. Ал мынау біздің әкеміздің үйі, қара шаңырағы.
осы үйде өсіп өніп, мынау енді қазақ ырымшылығы, әкеміз кезінде баласы дүниеге келмей жатып, Москвада олимпиаданы көріп, эмблемасын қойып, олимпиаданың эмблемасы. Міне 2004-те сол арманы орындалып, баласы олимпиаданың чемпионы болып, арманы жетіп жатыр. Біздің енді негізгі құралымыз оқушыларымызбен жұмыс істеп жатыр. Ол жаңағы енді соққы соғар, тосар дей ма, лапа дейміз ғой енді. Мына енді осы лапаларды Бақтияр ұрған енді. Мына осы әбден жартылған деңгейіне жеткен дейін, осы мына екі лапамды есепке сақтап қойдым. Бақтияр Артаев жеңіске жету үшін қандай күш қуатын сарп еткенін Нұрлан Ақұрбеков біледі. 10 жастан бастап баптап ұзақ жолдың ыстығына да соғына да қатар төзген жаттықтырушысы. Осы залда Бақтиярдың әкесі марқұм Ғарифолла ағам сол екі ұлын алып келіп осы жерде қарап тұр екен маған. Мен мына жақта басқа шәкірттермен жұмыс істеп жатқан. Мен де түсіндім, мен балаларын алып келген екен ғой деп. Ғарекең сондай бір сеніммен, балаларына деген үмітпен қарағаннан кейін ба, мен де жаңағы сондай бір жақсы қабылдадым да. Маған да бір керегі сол болып тұрған сияқты болды ма. Бұл 90 жылдардың бас кезі. Заман өзгерген аласапыран шақ. Айналдырған 2 жылда елдің шырқы бұзылды. Спортқа көңіл бөлген кім бар дейсіз? Ал балдар, бер жақын келіңдер. Та, үлкен балдар сендер бөлек жүгіресіздер. Кішкентай балдар қазір мүмкін. Дайындаламыз. Хоп! Осындай бір жарыс болған. Дайға, осы институт басшылары Нұрлан сен балдарыңды бір жүгіртіп, бір жарыстырайық деп. Сол кезде балалардың бәрі дайын тұр, оларға ескертіп айтқам ғой. Осындай жарыс болады, осындай приз беріледі, сендер бәрін кешікпей келіңдер деп. Сонымен елдің бәрі күтіп тұр, Бақтияр жоқ. Бақтияр енді үнемі тренировкаға кешігіп келетін де, бір ескертіп бір түсіп кеткенін айтып жатырмын да. Мен Бақтияр келмейді жаттығуды бастамаймын. Балалардың бәрі келіп, ағай тренировка бастай берейік, бәріміз жиналдық дейді. Арасында Бақтияр жоқ болғаннан кейін мен де ішім жаңағы Бақтияр келмей жаңа жаттығуды бастай алмаймын. Міне Бақтияр міне осы көшенің аяғында тұратын үйлері, сол жақтан бері қарай көрінген кезде мен көңілденетінмін. Ал енді кей кезде бір белгілі себептермен келмей қалса, ол күн жаңағы бір жаттығу дұрыс болмай қалған сияқты болып, өзім сондай бір күйде болатын. Ол да бір Бақтиярдың ерекшелігінің бірі деп ойлаймын. Астан кестені шыққан бұрынғы спорт үйін сәл-пәл жөндеп жаттықтырушы болып, өзі де енді келіп жатқан Нұрлан Ақұрбеков жасөспірімдерді тәрбиелей бастайды. Қанатын қатайтып ұшырған алғашқы қарлығаштарының бірі Бақтияр. Гена екеуі бір салмақта болды ғой. Гена екеуі бір салмақта болып, Гена енді кішкене тәжірибесі Бақтиярдан қарағанда молдау болды басында. Сон кейін екеуі тепе-тең болған кезде әлі жоқ, жаңағы Гена жоғары жойыске кететін сондай бір шешімдер қабылдаған кездері болды. Одан да басқа мықты-мықты қарсыластары болды. Мысалы енді Азамат Махажанов өте қарсыластарының ішінде ең адуынды қарсыластарының бірі болды. Артаев Головкинмен бірнеше қайрақ қолғап түйістірді. Екеуі де бір салмақ дәрежесінде еді. Шаршы алаңда қарсылас болып жұдырығы өтіп көрсе де, өмірде екеуінің сыйластығы сарқылған емес. Әнші дегенмен сивенсі жақсы дайындықта кейін бәріміз көріп отырмыз. Және екіншіден қорғанысы жақсы. Және тапалдық боксшымен боксқан Генада сол кезде маған да сәсер қиындау еді. Стивенстің жекпе-жегіне қарап отырсаңыз, Генаны жақсылап зерделеген екен, бейнебаянын қайта-қайта бақылаған екен. О, жақсы соққы. Өздеріңіз көргенде, өздеріңіз куә болғандай, тағы да Геннадий Головкин тамаша жеңісі, тамаша жекпе-жек, тамаша көрініс. Тағы да бүкіл әлемнің жігіттері, мықты жігіттері қазақ баласын, қазақ даласын күштілігін мойындады. Шәнде кезден ағамның
суреттерін қарап өстім. Бізде журнал тұратын, телефонның қасында, өзі бәрі телефон ғана болатын. Сол журналға кешкісін сертешпаның сурет салатын. Бақтияр ағам сурет салып, жаңағы өзін бірінші орын алып, 69 килограммда бірінші орын, 71 килограммда бірінші орын деп, олимпиада чемпионы, Азия чемпионы деп жазып қойды. Бала арман жерде қалдырған жоқ. Әрине спортшы да барын салды. Ұйқысыз түндер өтті. Бала болып қатарластарымен де араласа алған жоқ. Спорт, шаршалаң, бокс, қолғабы. Келесі 14 жыл Бақтияр Артаев үшін тынымсыз еңбекпен өтті. Бакен Зилай дейтін, сол Зилай деп жүр, отбасын бағатын. Соны сөз отбасым сәл папам жұмыс істемей, машинамды бұзылып қиналып қалған кезде Бақтияр ағам чемпион болып кетіп, сондай бір жақсы болып жағдайымды дұрыстап қойған кездер болды. Сөйтіп жай-жай өстіп өмірде келе жатырмын ғой. Ендігі көбінесе мынау осы дүниеде мен өзім ойлаймын, адам болып дүниеге келсін арманда көріп деп. Тіпті денсаулығында аяған жоқ. Бойшаң келген жігітте салмақ болары анық. Ал олимпиадаға бару үшін, жолдама алу үшін 69 келіден артық салмақ қосуға болмайды. Жаңғақ ми жеймін араласып балмен, сондай сумен шай ішемін да бір кесе. Сонымен 3 кило дайындық жасаймын. 3 кило телеп болғаннан кейін қайтадан бір екі сағат ұйықтағанмын да, қайтадан кешкісін 3 килограмм тағы да дайындық жасайтын. Сүйіп-сүйіп салмақ тастайтын. Әрине әлсірейтін, бірақ сол арқылы салмақ тастап, жай-жай етімді үйретіп алатын соған. Бақтиярдың жаңағы рингке шығып баратқан кезде күш несі, жігерлігі, қайтпас қайраттылығы, соны ағайымыз өзімізге Бақтиярды жаңағы мысал қылып келтіретін. Сол мысал қылып келтірген өзіміздің залда жүрген осы кішкентай ғана бала еді. Міне сабағына барады, тренировкасына рингке келген кезде төбелеседі, болды. Ол сол тәртіп. Бақтияр екеуміздің енді арманымыз енді екі дүркін олимпиада чемпионы болу болатын, алға қойған мақсатымыз. Бақтияр 2004-те олимпиада чемпионы болды, 2005-те әлем чемпионатының қола жүлдегері болды. Әлем кубогының қола жүлдегері болды. Одан кейін 2007-ші жылы тағы екінші рет әлем чемпионатының қола жүлдегері болды. Оның арасында жаңағы Азия чемпионатында екінші орын алды, Азия ойындарында екінші орын алды. Сөйтіп 2008-ші жылы Пекинде өткен олимпиадаға қатыстық. Таңдаулы спортшы ресейлік Матвей Коровты жеңіп, осы елдің бәрі ойлады. Енді Бақтияр екінші екі дүркін олимпиада чемпионы болатын болды деп. Шынында да сондай бір мүмкіндіктер болған. Дегенмен енді ағылшын келесі жекпе-жекте ағылшын спортшысынан жаңағы ұпай есебімен жаңағы жеңілдік. Ол жерде ешқандай бақ кеткен жоқ. Ол жерде әдеттегідей біздің басшылықтың қателігі, қазақ тарихында тұңғыш рет қазақтың баласын екі дүркін олимпиада чемпионы болып шығаруға болатын еді. Біздің басшылар тек қана тілмен ғана жұмыс істейді десем болады, енді ренжісе өздері біледі. Қазақтың қаракөз балаларынан неге екі дүркін олимпиада чемпионы жоқ деп кейбір кезде өзім сұрақ қоямын, бірақ ол сұрақтың жауабы сол жерде ғана да. Спортта бизнес жоқ десе сенбеңіз. Көзін таба білгендер үшін дәл сол бокс табыс көзі. Миллиондаған емес, ал миллиардтаған доллармен есеп айырылатын шығар. Өйткені мүдделік, қызығушылық бар. Ең жаманы текетірес шаршалаңда емес, оның сыртында жүріп жатады. Мотор жасында спортты қойдым, үлкен спортты. Бокс тарихында нокдаунсыз спортты аяқтаған, ерте аяқтаған жас спортшылардың бірі болдым. Сондықтан шыққандай зақым жоқ.
тек бір зақым ол белім ауырады. Және Матвей Курппен шыққанда шынтақпен ұрған кезде, сол кезде екі тісім, жаңа айттым ғой, сынып кетті деп, бірақ енді сынған жоқ, босап қалды түбі. Енді асфальтқа түсіп, енді көтеріліп кеткен кезде, ана жерден разрез соғары кіреді. Сол қазықпен бұрыштап келатқан кезде, сөйтіп төтесін ана жаққа жүрген кезде, ана жерде қаққан қазықтарды байқамай, басып кетіп отыр ғой. Сол кезде басқан кезде былайынан аударып алып, жолын арс етіп шығып кетеді оң жағына қарай. Жеңіске жеткен адам бірақ күнде атақ абыройға кенеле қалады. Заңдылығы солай. Адами мұратына қол жеткізуге бұйыртқан тамыздың тамылжыған дәл сол күні бір күнде қабырғаны қайыстырып кетті. Ағузу биллахи минаш шайтани раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бақтияр Артаевтың әкесі мен шешесі үлкен ағасының қос қызы отырған көлік Алматы Ташкент тас жолында Тараз қаласынан шыға берісінде апатқа ұшырайды. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахиратин хасанатан ва кина азабаннар бирахматика архамар рахимин. Аллаху акбар. Өте қатты қайғырдым, сол күндерді есіме де сұрамаймын. Екі аға мешітінде тұр, жебір бер. Күш қуат беріп, әтір ол өмірден өттік, сол сәттен өттік. Сол кезде кішкене ағам өзіме тілеулес, тірек болып, ақылын айтып, тірі адам тіршілігін жасайды, болып жылай берме деп еңсемді көтергені бар. Сонда Бақтияр ағам дәл маған ата-ананың көзқарасымен қарап, мен сонша ақымақтық істегенімді кешірген екен ғой. Жақын адамнан көз жазып қалудан асқан қасірет жоқ ау. Бақтиярдың өзі екі айдай төсектен тұра алмай жатып қалдым деді. Қараңғы түнек үстіңнен басады да тұратындай, бірақ тұрды. Бала шаға үшін, соңынан ерген інісі үшін, ағалы інілі бауырлар бұл жалғанда өздерінен басқа бір-біріне тіреу демеу болар жан жоқ екенін түсінді. Батырлық қасиеті бар. Сыртынан сыр берген жоқ, қаншалықты ауыр екенін өзіне. Бұл жігіттігін сол кезде байқадық. Бақтияр Жамбыл облысы аппаратының жетекшісі болып тұрған кез екен. Үлкен қызметті тастап, бастау қалаған жаңа жер Нұрсұлтанға келді. Орнықты, екі шайда Астана Президент спорт клубының басшысы болып тағайындалды. Тараз арена ғимаратын білетін жақсы. Басынан толық аяғына дейін өзі басқарып, өзі құрылысын айналысқанын бұрында басқарушылық қабілеті. Қазақстандағы атақты ірі спорт жобаларының бәрі тоғысқан мынау Астана Президенттік кәсіпқой спорт клубын естіген шығарсыз. Сол жерде сол кісінде соның спорт клубтың ашылуынан мынау бір жүйеге қою сол кісіге сенім тапсырды. Үлкенге құрметпен, кішіге ізетпен қарайтын азаматтардың бірі. Мұқтаж азаматтар келеді. Жоқ менің тегі деп не қылмай. Қолынан келмей жатқан жағдай болса да таныстарына шығып, мынандай азаматқа осындай көмек керек екен. Осындай кішкене болса да өзіміздің үлесімізді қосып жіберейік деп көмектесіп ешқашан аянбай. Ақ көңіл ғой негізі. Өте ақ көңіл. Бір нәрсеге ренжіп жатса, қойшы мәке, соны қоя салайық деп қояды. Қатты қуанса звондайды. Мәке, жаңалық бар деп күліп қояды. Қолымды мезгілінен кеш сермедім, деп абай айтқандай Бақтиярда шетелде оқуын оқып келді. Өз саласындағы менеджмент мамандығы бойынша. Спорттан қол үзген жоқ, деп боксқа көңілі сәл суып, қолғапты бертін келе қайта кигені болмаса. Біздің енсеміз әлемдік деңгейде әрқашан жоғары тұрған. Көбінесе қазақтардың жекпе-жектерін алатын болсақ, қазақтың боксшыларының әрқашан мерейі болған. Ал соңғы жылдары шамалы ғана мысалы Қазақстанда өзбек боксшылығы деп біздің Қазақстанда көп әңгіме болады, бірақ дегенмен де оның өзбек боксшыларының финалға қалай жетіп жатқанын ешкім көріп отқан жоқ. Сондықтан сонда бір әділетсіздік жасалып, АИБА-ның басшысы өзбек азаматы болғаннан кейін қатты көмек жасап жатыр. Олимпиадада, әлем біріншілігінде, Азия ойындарында әдістіктер біздің қазақ боксшыларына көп жасалмады.
Спорт майталманы 2020 жылы Олимпиада додасында Қазақтың көк туы желбірей түсетініне сенімді. Дайындық жүріп жатыр деді. Аламан бәйгеге түсуге сақадай сай тұрған жеті азаматымыз да бар екен. Ендігі тілегімізді берге жаратқан. Төрт баланың анасы төрт баланың әкесі деп отырмыз, бірақ жоспарымыз Қазақтың санын әлде арттырып, алашса бір тағы да бір екі ұл болса деп бір ниеттеніп жүрмін де. Мен шын айтсам, мысалы спортта мен жамашылық көрген жоқпын. Көбісі айтады ғой, жоқ, мен бермеймін деп. Жоқ, барамын десе, өз еркі. Мен құптаймын. Мен шын мәнісінде үлкен ұлыма бокске баратын, бокске кететін, бүкіл киім дүниесін бәрін алып беріп қойған. Тек қана күтіп отырмын, қай күні барамын деп айтады.